9-9-дан, ірі-ірі 9-дан 2 салым қалды. Ат аттарыңды ауыстырыңдар айналайын. Қапыда қалмаңдар. 9-9-дан. Ал еңкей палуандар, еңкей. Бақтияр ағасынан бір түйе, бір тай, бір өгіз, 3 қой, 3 серке барып аласың. Сейфулла ағасынан бір түйе, бір тай, бір өгіз, 3 қой, 3 серкені келіп аласың. Ол әрекет жасаңыздар палуандар. Бір түйе, бір тай, бір өгіз, 3 қой, 3 серке барып аласың. Ақырынан алды. Келіп аласың Сейфулла ағасынан бір түйе, бір тай, бір өгіз, 3 қой, 3 серкені келіп аласың. Ал әрекет жасаңыздар палуандар. Ей, палуан! Міне! Ей, палуан әрекет жаса! Жомарт палуан ба, қай палуан мынау? Көрмей қалып қой біздер. Демеңіздер, ататтарыңыз ақырынан алды. Самай бересіз, мұнда келіңіз. Самай бересіз, нағашы, мұны ақырынан Ережеп көкай шарбаққа жақындап тұрмыз, сіздер өтініш. Жәкемізге, жездеміз әрі, мынау жиендеріміз көкпар беріп жатқан. Бір батаңызды беріңіз, сонымен ақырын атаймыз. Бәрекелді, міне рахмет. Он тоғызыншы жұлдызы, осы айдың 19 жұлдызы, білмеймін бәлкім, мына Бардымызда көкпар болып деп жатқан еді, қандай екенін белгісіз. Ержан Че, Чартаққа келіңіз, Ержан Че. Нұрлан мырзаның әкесі Әлі Ақсақал, Чартаққа келіп кетіңіз, құда қаласа. Ой, бүгінгі міне тойымыздың аман есен өтуіне құрметті қадірменді қонақтар, баршаңыз ат салқын жатсыздар. Сіздерге міне той иелерінің атынан, өзіміздің атымыздан міне асабалар алқасының атынан баршаңызға осындай той жұғысты болсын деп рахмет айтамыз ағайындарым. Енді құда қаласа міне осылай аяқтарыңыздан тік тұрып тұрғанда, дендеріңіз саулықтың арқасында барша міне мұсылман еліне қазақ деп міне еміренетін, жерім деп тебіренетін азаматтар құда қаласа осындай той сіздерге де жұғысты болсын, екі дүниенің қызығын көру нәсіп етсін дейміз ағайындар. Төменгі мәрені Жомарт палуан басып кеткен болатын. Жомарт палуан басып кеткен болатын. Жомарт сен бері. Шайбек. Кім еді? Мырза, бері келіп кеттіңіз. Бақтияр нағашы Шайбек. Бекботалық Шайбек. Нағашы келіп кетіңіз Шартаққа. Ережеп көке, шарасына келіп Сауғамыз бар екен, жабуыңыз, призіміз бар. Келіп кетіңіз, Шайбек. Шайбектің інісі келсін онда. Ержан Шартаққа келіп кетіңізші, Ереке. Ержан Шен, қойбасшы. Ал мынау Жанка інімізге де үлкен рахмет, мінекей. Ат салысы бүгінгі көктарымызға көкпар көтеріліп келе жатыр. Бір жігіттей қызмет қылып отқан. Осман палуанның тақымында көкпар. Осман палуан. Осман палуан тойхананың аты болу керек деп тұрмыз. Мықты бол. Осман палуан мықты бол. Тойхананың аты. Ей, бәрекелді. Міне. Оспан палуан тастады, руы алғы. Бүгінгі бір той беріп отқан Қараман қажы көкеміздің атыменен. Ей, бәрекелді я. Ақырын алдын. Оспан палуан тастады. Нағашы, бер, шөк көкпар шабылмасын. Көкпар бақыт, көкпар жатсын. Оспан көке. Бұдан нағашымыздан паталамыз әзір. Оспан, береке, сен ба? Сен азаннан бері көрінбей жатыр ең ғой таңғы. Кештеу келдің бе? Міне, Оспан. Тіней. Оспан. Міне. Оспан көке, болды. Тоқтап тұрыңыздар енді, асықпаңыздар. Міне, Қараман қажы ақсақалдың атыменен Оспан палуан тастады. Енді баруы, қайтуын, ұруы алғы. 50-дің жүзінде үстінде. Ережеп нағашы. Қалғансыр елді мекенінің ақсақалдарының Ережеп бірі. босатыңдар. Тота, мыналар не қылайық? Оспан палуан тастады. Баруын, ұруы Тімей. Міне, жас палуан Шәуілдір ауылдың тұрғыны, міне. Шәуілдір ауданының тұрғыны, Отырар ауданының тұрғыны. Танкі. Майданов, Сұлтанның аты ма? Ей, бәрекелді я. Салым құтты болсын. Танкі палуан, шын атыңды естіріп қояйық жұртқа. О, Нұрбол палуан, міне, Танкі деген кличкасы бар. Бақыт, қоя тұрсын әзір, Бақыт, тұра тұрыңдар, палуандар әрекет қылмаңдар. Мына ерекең, мына жиендеріне пата берсін. Тіней,